Өте дәмді кешкі астың бірі гуйру лагман дайындаймыз. Алдымен қамырын дайындаймыз. Сол себепті бөлме температурасындағы суымызға тұзымыздан салып араластырамыз. Және де електен өткізілген ұнымызға бір жұмыртқаны жарамыз. Оған суымызды құйып, қатты қамыр илейміз. Біздің қамырымыз қатты болу керек. Сол кезде үзілмей қамырымыз созылатын болады. Егер су аз болса, қамырыңыз бірікпей жатса, аздап салқын судан құйсаңыздар болады. Қамырымызды біріктіріп алған соң, столдың үстіне 10 минуттай илейміз. Қамырымызды 15 минутқа пакеттің ішіне салып қойып қоямыз. 15 минуттан кейін қамырымызды алып, қайтадан иілеп, июын қандырып, қайтадан 15 минутқа қоямыз. Қамырымызды пакеттен шығарамыз, және де оқтайдың көмегімен кішкене жаятын боламыз. Қамырымызды жайбаған соң, аямай екі жағынан майды жағып шығамыз. Және де ені 2 см етіп, ұзынша қылып қамырымызды дәл видеодағыдай кесіп шығатын боламыз. Қамырымызды кесіп болған соң, май тимеген шеттеріне майды жақсылап тегізіп шығамыз. Және пакетке салып 15 минутқа қойып қоямыз. Қамырымызды пакеттен біртіндеп шығарамыз. Қолымызбен осылай қысып, жгут жасаймыз. Егер сіздерге ыңғайлы болса, екі алақанның көмегімен осылай дөңгелектеп жасасаңыздар болады. Не болмаса, столдың үстіне осылай барынша дөңгелек етіп жаямыз. Және қамырымызды созамыз. Созылған қамырымыздың жіңішкелігі дәл видеодағыдай болу қажет. Жақсылап майлаймыз қамырымызды, және де осындай бір ыдыстың үстіне дөңгелектеп қоя береміз. Сіздер легенге қойсаңыздар болады, ол ыдысты міндетті түрде астыңғы жағын майлауымыз қажет. Келесі қамырымызды дәл солай жгут жасаймыз, және де созамыз. Және оны да дәл осылай келесі қамырымыздың бетіне қойып, осылай дөңгелектеп жасай беретін боламыз. Арасында қамырды міндетті түрде майлап тұрыңыздар. Егер сіздер майламасаңыздар, қамырларыңыз қаясып, созған кезде үзілетін болады. Қамырымызды осылай дөңгелектеп қойып алған соң, бетінен жақсылап тұрып майды аямай құйып майлаймыз. Және ең бірінші созған қамырымызды аламыз, және де оны қолымызбен не болмаса үстелдің үстіне қойып созамыз. Маған осылай екі шетінен ұстап, осылай дөңгелектей отырып созған ыңғайлы, сол себепті көбіне осылай созамын. Егер сіздерге столдың үстіне қойып созған ыңғайлы болса, солай созсаңыздар да болады. Барлығын осылай созамыз, және де міндетті түрде соңынан маймен жақсылап тұрып майлап қойып қоямыз. Қамырымызды барлығын созып болған соң, қайтадан ең бірінші қамырды алып, қайтадан осылай дөңгелектей отырып, қолымыздың көмегімен созатын боламыз. Әр қамырымызды созып болған соң, маймен майлауды ұмытпаймыз. Қайтадан ең бірінші қамырымызды алып созамыз. Барлығын рет-ретімен созатын болсаңыздар, сіздердің қамырларыңыз үзілмей, әдемі бір тегіс болып шығады. Қамырымызды барынша жұқа етіп созамыз.
Қамырымызды созып болған соң қамырды осылай қолымызға жинаймыз және де столдың үстіне ұрғылап созатын боламыз. Столдың үстіне ұрғылап созған кезде біздің қамырымыз үзілмейді, себебі біздің қамырымыз эластичный болып шыққан. Барлық қамырды дәл видеодағыдай созып ұрғылап шығамыз. Қайнап тұрған суымызға тұздан саламыз және де қамырымызды салып пісіреміз. Егер сіздердің кастрюлькелеріңіз кішкентай болса, бұл қамырды екіге бөліп салсаңыздар болады. Менің қазаным үлкен болғандықтан мен барлық қамырды бірдесінен салып пісіремін. Және де салып болған соң вилкамен міндетті түрде арасын осылай ашамыз. Шамамен 10-12 минут қамырымызды дайын болғанша пісіріп аламыз. Қамыр дайын болған соң шараға мұздай су құямыз және де қамырымыз бірігіп қалмас үшін сол суға салып жақсылап шайып аламыз. Және де судың ішінде қалдырмаңыздар, суды міндетті түрде төгіп, қамырды бөлек алып қаламыз. Міне біздің қамырымыз дайын болды. Бұл қамырды барлық лагманның түріне пайдалансақ болады. Келесі кезекте етімізді маринадтаймыз. Барынша жіңішке етіп, етті турап аламыз. Етті маринадтау үшін тұз, қара бұрыш, қызыл паприка, соя және де крахмалдан қосып, барлығын қолымызбен араластырып жарты сағатқа маринадқа қойып қоямыз. Пекинская капустаны түп жағын алып тастаймыз және де 4 бұрыштылап тураймыз. Капустаны жақсылап жуып алуды ұмытпаңыздар. Қазанға 1 кесе май құйып қыздырамыз. Қызып тұрған майымызға маринадталған етімізді салып, қызыл болғанша қуырамыз. Болгар бұрышын 4 бұрышты етіп турап аламыз. Бір қызанағымызды да 4 бұрышты етіп тураймыз. Етімізді жақсылап қуырып алған соң оған пиязды қосып араластырып қуырамыз. Пиязымыз қуырылып алған соң оған 2 ас қасық соядан қосып араластырамыз. Стручковый сельдерейдің сабақтарын турап салып қосамыз. 2 минутта сельдерейімізді қуырамыз. Ірі 4 бұрышты етіп туралған пекин капустасын қосып араластырамыз. Оны да 1 минуттай қуырамыз. Қызанағымызды және де 1 немесе 2 ас қасық томат пастасын қосып араластырып қуырамыз. Жандоны ұсақтап турап қосамыз. Менде қатырылған түрі, свежий түрін қоссаңыздар да болады. Келесі кезекте болгар бұрышын ірі етіп турап қосамыз. Мен осындай светофор болгар бұрышын қостым. Сонан соң қатырылған болгар бұрышы бар еді, оны да қостым. Тағы да араластырамыз. Пеште 2-3 минут ұстаймыз. Барлығы жақсылап қуырылғанша. Сонан соң дәміне қарап тұздан қара бұрыш, ащы бұрыш және де чеснокты қосып араластырамыз. Жусай және де сельдерейдің жапырақтарын қосып араластырып қуырамыз. Судан құямыз және де пештің астын барынша қатты қоямыз. Қайнаған күтеміз. Қайнаған соң пештің астын азайтып қойып, крышкасын жауып 15 минут қайнатамыз. 15 минуттан кейін біздің лагманымыздың подливы дайын болады. Мінекей қамырымызды тарелкемізге салып, үстінен подливімізден құямыз. Лагманның бетіне өз қаламыз бойынша көкпияз және ақ желкеннен сеуіп шығамыз.
лагманымыз дайын болды, өте дәмді болып шықты. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Егер сіздерге видео ұнаса, лайк басып пікір қалдыруды ұмытпаңыздар.